Бүгін біз «Наемник» деген киноға шолу жасаймыз. 2017 жылы жарық көрді. Кино керемет достар, егер көрмеген болсаңыздар, міндетті түрде көріңіздер. Ал ондай болса, біз бастайық. Мич деген басты кейіпкеріміз демалыста жүргенде сүйіктісіне үйленуге ұсыныс жасайды. Сосын су алып келем деп кеткен кезде кенеттен террорист адамдар пайда болып, бет жоқ бүкіл су жағасындағы адамдарды қарумен ата бастайды. Нәтижесінде Мичтің сүйіктісі де оқтың астында қалады. Сосын бұл террористер Мичті де атып тастайды. Бірақ Мич тірі қалады. Үйінде шошынып оянады. Сосын интернеттен террористерді қарай бастайды. Тағы да сол әйтеуір сақалды біреулерді көрсетеді ғой. Әйтеуір бір жамандау. Түсінің мерт болғаны ойынан кетер емес. Ашуланып быч болып төбелесіп кетеді. Ол жердегі адамдар сен кетші осы жерден, қуып кеттің дейді. Үйде де жаттығуын жасап жүреді. Оны камера арқылы Айрин деген әйел байқап жүреді. ЦРУ директорының орынбасары екен. Осылайша бір күні Мич өзі жалғыз Иран еліне барып әлгі Мансурмен кездесуге барады. Өзінше дайын болып келіп еді, Мансурдың адамдары оның басына қап кигізіп қояды. Сосын бір бөлмеге апарып отырғызып қойып, сұрақтар қоя бастайды. Кейін Мансурдың өзі келіп, Мичпен сөйлесіп, сенің түрің маған сенімділік білдіріп тұрған жоқ дейді. Мич осы уақытта арты жақтағы арқанды кішкентай пышақпен кесіп жатады. Бір кезде Мансурға және террористерге оқ тиіп әскер адамдар жетіп келеді. Бұл жер бәрі жарылып быт болып кетеді. Мич қаққа бастайды. Өзі Мансурды өлтіре алмағандығını қатты шүгеді. Оны әскер адамдары алып кетеді. Біраз уақыттан соң Мич қамауда отырады. Қасында сұрақ қоюшы бір кісі отырады. Пляж жақта болған жағдайдың бәрін айта бастайды. Оған Мич неге қайта сұрай бересіңдер деді. Неше рет айттым дейді. Сосын бөлмеге Айрин келеді. Басқа елге бару сіз жақтан ақымақтық болды дейді. Сосын Айрин ұсыныс жасайды. Біздің командаға қосылыңыз. Біз сізді біраз күн бақыладық. Сіз нағыз керек адамсыз. Оның үстінде террористерден кек аласыз дейді. Артынан Айрин ЦРУ директорына барып, осы жігітті таңдадық дейді. Ол бізге мақсатымызға жетуге көмектеседі. Мич нағыз қайсарлы, берілмейтін адам екен дейді. Директор біраз ойланып, жарайды көріңіздер дейді. Айрин Мичті арнайы мықтыларды дайындайтын бір орынға апарады. Яғни олар сол террористерді ұстамақшы болып жүрген екен. Бастығы Стэн Херли деген кісі. Өздерінің тобын Орион деп атайды. Айрин керекті жерге келіп, Стэнмен сөйлесіп, сізге ең керемет адамды әкелдім. Енді бұл жігіт сізбен бірге болады дейді. Айрин кетіп қалады, Мич қалып Стэнмен амандасады. Әлгісі Стэн бас кезден бастап Мичті сынағысы келіп, оған тиісе бастайды. Хорошо, проваливай, я сам тебя отвезу. Егер шыдай алмаймын десең, қазір кетіп қал, артынан қашып кетіп масқара болма дейді. Оған Мич, сіз бірінші мені көріңіз, сосын көресіз ғой дейді. Келесі күні Мич әріптестерімен жаттығып жатады. Арасында Виктор деген жігіт бар. Скотт Эдгинс қой. Мич Виктормен салады. Басқа жақта Призрак деген лақап атпен танылған жігіт біреулерден плутоний сатып алайын деп тұрады. Фургонның іші еді. Әлгілер болса ақша қайда дейді. Қазір телефонымды алып шығайын дейді. Бір кезде полиция қызметкерлері фургонды қағып тұрады. Призрак оларға кіріңіз деп олардың бәрін атып тастайды. Сосын келген клиенттерді де атып тастайды. Содан кейін ол плутонийді алып қашып кетеді. Ол жайлы теледидардан айтып тұрады. Стэн қарап қалады. Орион командасы тағы да бір ойын ойнап жатады. Осы жерде тағы да байқампаз болып Мич шығады. Деп миссияға шығамыз дейді. Мич оған түсіндім дейді. Стэн Мич пен Викторды алып Стамбул қаласына барады. Оларды Аника деген Иран елінің агенті қарсы алады. Олар осы қалада бір кәсіпкерді тауып алу керек еді. Дәл сол кәсіпкер плутоний алу тиіс. Шариф есімі. Призрактың жұмыстағы әріптесі. Олар сырттан Шарифтың өзінің бір қызметкерімен сөйлесіп тұрғанын көріп тұрады. Бұйрыққа бағынбай Мич сол миссияда Виктор сол Шарифтың артынан еріп барып оны өлтіру тиіс еді. Ал Мич сыртынан бақылап тұрады. Бірақ ол жерге кездесуге келген Призрак Викторды танып қойып, ақырын ғана пышақ алып Викторды өлтіріп кетеді. Сосын бәрі қашып кетеді. Мич келіп Викторды көріп, Стэнге Виктор көз жұмды дейді. Стэн болса, болды әзірше тоқтаңдар дейді. Бірақ Мич тағы да бұйрықты тыңдамай, бағанағы Шарифтың қызметкерін ұстап алып, соның көлігімен Шарифтың артынан ере кетеді. Түнге қарай Шарифтың қонақ үйін тауып алады. Ішіне кіріп, Шарифтың адамдарымен төбелесіп, сосын ақыры бөлмеге барып Шарифті атып тастайды. Оған келесі күні тағы да Стэн ұрса бастайды. Сосын осы кезде Айрин келген еді. Оған мына бәрін айтып, мына жігітіңді алып мен бастықпын. Ол ешқайда бармайды, осында қалады дейді. Призракқа жаңа сатып алушы кісі келеді. Иран елінің министрі екен. Енді ортада физик кісі керек. Сол физик келеді. Сосын Мич орталық жаққа барып, банк жақтан шыққан әрбір керемет киінген адамдарды суретке түсіре бастайды. Оны Стэн қарап отырып тізімдегі адамынан тауып алады. Сосын сол кісінің артынан аңдып барып, қасына көрші болып, Мич пен Аника бір бөлмеге кіріп алады. Аника білдіртпей жасырын камерасын физиктің бөлмесіне кіргізеді.
бастайды. Бірақ артынан физиктің адамдары байқап қалып, бұл жерде атыс болып кетеді. Мич пен Аниканы ұстап алады. Сөйтсе, келген призрак екен. Бір кезде көмекке Стэн келіп, атыс жасап, призрак қашып кетеді. Мыналар болса, бәрін құлатып болған соң физикті ұстап алып, көліктеріне салып әкетеді. Сосын физикті қинап, не білесің айт дейді. Сонда физик: бір жігіт бар, сендердің тобынан, есімі призрак дейді. Мич тыңдап тұр. Сосын Стэннен сұрай бастайды: бұл кім деген кісі? Ештеңе айтқыларың келмей ме дейді. Стэн болса, олар ядролық жарылғышты жасамақ дейді. Артынан Мич пен Аника қалғанда, Аника бір кезде призракты ұстап алуымыз керек дегендей сөз айтып қалады. Сонда Мич қасына барып: сен призрак деп айттың ба? Мен саған ол жерде айтқан жоқпын ғой дейді. Сосын оны қинап: сен кімсің? Сатқың емессің бе деп сұрастырып, призрак болса, Стэнді байлап қойыпты. Призрак шешініп денесін көрсетеді. Көрдің бе дейді. Оған Стэн: сен бұйрық орындамадың, сол үшін сондай болды дейді. Мич болса, Аниканың көмегімен Иранның министрінің қайда екенін біліп алады. Министр қайда барса, демек Стэнді де сонда ұстап отыр дейді. Призрак болса, Стэннің тырнақтарының жұлып қинап жатады. Бір кезде Иранның премьер-министрі де келіп қалады. Артынан Стэн ақырын ғана сөйлеп тұрады. Призрак қасына жақындағанда, Стэн оны тістеп алады. Сосын министрге қарап: мынау сендерді алдады дейді. Призрак болса, бәрін атып түсіреді. Керекті ақшасын алды. Ендігі арманы осы плутонийден жасалған жарылғышты жарып, оны Стэннің мойнына ілу еді. Жаңағы Мич пен Аника сол жерге жетіп келіп, ақырын призрактың адамдарын қыра бастайды. Аника болса, өз елінің сатқын министрін көріп, ашумен оны атып тастайды. Тапаншаның дыбысын естіген призрак дайындала кетеді. Стэн тұрған жерге көмекке Мич жетіп келіп, Стэнді босатады. Енді Мич бері шығайын деп жатыр еді, призрак Аниканы ұстап әкеле жатады. Аника болса: мен ата-анама қосылғым келеді деп тұрады. Сосын призрактың тапаншасын басып қалып, Аника мерт болады. Призрак қашып кетеді. Артынан Мич қуып кетеді. Олар катерге дейін барады. Призракпен бірге жарылғышы бар. Мич призракпен төбелесіп кетеді. Тікұшақпен Стэн келе жатыр. Мич ақыры призракты жатқызып қойып, оның көзін құртады. Сосын жарылғышты алып, катерге мініп алып, басқа арал жаққа апармақшы болады. Сонда тікұшақпен Стэн келіп: тез отыр айналайын, бір рет өмірде мені тыңдашы дейді. Мич болса, жарылғыш сөмкені суға лақтырып, өзі тікұшаққа мінеді. Біраздан кейін ядролық жарылғыш қатты жарылады. Судың толқыны керемет көтеріліп, алып кемедегі адамдар жан-жаққа құлайды. Қуанышқа орай тікұшақ біраз шайқалады да, сосын толқын азаяды. Уф деп бәрібір демалады. Артынан Мич судың жағасында демалып жүреді. Осылайша кино аяқталады.